Қазақстан Республикасы президентінің көмекшісі Аида Балаева Алматы қаласында көшпелі қабылда өткізді. Кездесуде қала тұрғындары өздерін алаңдатқан мәселелерді ашық айтып, толғандырған сауалдарға жауап алды. Өңірде жеке отбасылық жағдайдан бастап, күллі жұртшылықты алаңдатқан бірқатар өзекті түйткілдердің бары айтылды. Әсіресе жұрт сот шешімдеріне көңілі толмайтынын жеткізді. Қордаланып қалған шаруаларды Аида ғалымқызы қағаз жүзінде жеке қабылдап, заң бұзушылығы анықталса ешкім жауаптан жалтармайтынын атап өтті.